Баршаңызға сәлем, менің YouTube арнама қош келдіңіздер. Бүгін ботокс әсері бар картоп шырыны мен жүгері қырықмалы қосылған әжімге қарсы маска жасаймыз. Ол үшін бір шағын картоптың қабығын аршып, майда үкіштен өткіземіз. Шикі картоп барлық тері түрлеріне күтім жасау үшін жарамды. Картоптың қабынуға қарсы әсері бар. Ісінуді әжімдерді кетіреді, және картоп босаңсып кеткен теріні қатайтады. Үкіштен өткізілген картопты дәке арқылы шырынан сығып аламыз. Достар, менің видеоларымды қай қаладан көріп жатырсыздар? Комментке жаза кетіңіздер. Достар, менің YouTube арнама жазылыңыздар. Мұнда сізге керекті рецептер табатыныңызға сенімдімін. Картоп шырыны дайын болды. Шырынды үлкен ыдысқа құйып, үстіне 200 мг су құйып араластырамыз. Бізге жүгері қырықмалы керек. Ыдысқа біраз қасық жүгері қырықмалын салып, үстіне 150 мг картоп шырынын қосып, жақсылап араластырамыз. Жүгері қырықмалы тері құрылымын жақсартуға көмектеседі. Қоспаны баяу отқа қойып, қоюланғанша қыздырамыз. Дайын болған маска негізін бөлме температурасында суытып, ыдысқа құйып аламыз. Достар, егер мені қолдағыңыз келсе, каналға жазылыңыз, лайк басыңыз, видео рецептпен достарыңызбен бөлісіңіз. Дайын болған маска негізіне бір шай қасық лимон шырынын қосамыз. Лимон шырыны қартаю дақтарын кетіруге көмектеседі. Қабыршақтануды ынталандырады және теріңізді жаңартады. Екі капсула Е дәруменін қосамыз. Е дәрумені әжімдерді кетіруге және жаңа әжімдердің пайда болуына жол бермейді. 7-8 тамшы жожоба майын қосамыз. Жожоба майы шаршаған, салбыраған теріні қалпына келтіруге көмектеседі. Дайын болған масканы шын ыдысқа құйып, тоңазытқышта бір аптаға дейін сақтауға болады. Бұл масканы тазартылған теріге, мойныңызға, бетіңізге және декольте терісіне жағып 30 минутқа қалдырамыз. Содан кейін қалған масканы жылы сумен жуамыз. Соңынан өзіңіздің ылғалдандырғыш кремімізді жағасыз. Масканы аптасына 3 рет қолданасыз. Енді қалған картоп шырынын форма ыдыстарына құйып, мұздатқышқа саламыз. Картоп шырыны қосылған мұз теріні қатайтады және бет терісін серпімдетеді.
Бұл мұзды алдын ала дайындап, оны кез келген уақытта мұздатқышта сақтай аласыз. Күн сайын таңертең бетіңізді жуар алдында мұзбен сүртіңіз. Мұз теріні қатайтып, және бет терісін серпімдетеді. Жаңа рецепттерді жіберіп алмас үшін қоңырауды қосуды ұмытпаңыздар. Сізге денсаулық, жастық және сұлулық тілеймін. Келесі кездескенше.